Ақша жүрген жерде тәуекел мен қиындық қатар жүреді, иә? Біз даму арқылы халық банктен 500 миллион теңге кредит алдық. Әйел адам ретінде осындай үлкен бизнесті жалғыз өзіңіз ер азаматсыз алып жүру қиын емес па? Тұрмысқа шықпаған қыздар болса, ол бір трагедия емес. Ақша сіз үшін бір мақсат па, әлде құрал ма? Қай бизнес жүріп тұр, фокустың бәрі сол жерде болу керек. Қай жерде фокусың бар, сол жерде ақша болады. Тазаның жалпы оборотындағы ақшаның қанша пайызы маркетингке жұмсалады? Құрметті көрермендер, біздің каналымызға қош келдіңіздер. Бүгін бізде эфирде келесі пайдалы подкаст. Бүгін бізде тағы да эксклюзив. Барлықтарыңыз қолданып жүрген, барлық блогерлардың сторисынан көріп жүрген таза порошогының иесі, сондай үлкен алпауыт заводтың негізін қалаушысы біздің қонағымыз Арайлым ханым. Қош келдіңіз. Қош көрдік, рахмет ана шақырғаныңызға. Таза порошогын көбіміз естідік, көрдік, бірақ оның артында кім тұрғандығын білмейтінбіз. Соның жауабын бүгін алатын боламыз. Сондай үлкен заводты Қазақстанның территориясында отандық өнім ретінде қалыптастыру, сондай бренд қалыптастыру, оны аз уақыттың ішінде елдің арасында ең танымал продуктқа айналдырудың, үлкен обороттарға аз уақытта жетудің негізгі құпияларын бүгінгі эфирде талқылайтын боламыз. Ал кеттік. Мен сізбен біріншіден танысқаныма өте қуаныштымын. Сізді көргеніме, ең бірінші танысқан кезде мен таза порошогының негізін қалаушысымын деп андай скромно айтқан кезде мен қатты таңғалдым. Себебі бізде нарықта жақсы көреді ғой, бір кішкентай нәрсе шығарса, оны үлкен қылып көрсеткенді. Мысалы, біздің қоғам ондайды жақсы көреді, и мен ойлаймын, что оны жақсы істейді деп. Бірақ сіздің артыңызда сондай үлкен завод тұрғаны, үлкен команда тұрғаны бәріміз шыны керек білеміз. Таза порошогын, ол менің де үйімде бар. Бірақ оның артындағы осындай тұлға тұрғандығын шыны керек білмеппіз. Оның бір қандай да бір себебі бар ма? Енді мен ойлаймын, бірінші себеп бұл менің публичный адам еместігім, мүмкін. Және өзімді бір камерадан көрсетіп, жылтыңдап қайта-қайта көріну деген менікі емес. Екінші бір себеп, мен ойлаймын, әлі мақтануға ерте деп. Мен үшін әлі бұл жеткіліксіз. Сол бір уақыты келер, сол кезде көрсетермін, сол кезде шығармын деп ойлаймын. Содан кейін болар. Жалпы бұл кәсіпкерлік ынта сізге балалық шағыңыздан белгілі бір жағдайдан, белгілі бір адамнан берілген қабілет па, әлде оны сізге просто өмір өзі үйретті ме? Негізі бала күнімнен армандайтын, менің екі арманымның екеуі де десем болады активно. Біріншісі саясаткер болу, екіншісі кәсіпкер болу болатын. Сол арманыма жеттім деп ойлаймын. Сол жолда мен оқу бітіргелі осы екі бағытта кезек келе жатқан адаммын. Одан кейін бала күнімнен, мүмкін студент кезімнен де осы кәсіпке деген өзімнің бір ынтам, бейімім бар. Ақша табуға желание. Кәсіпкерлік ақша табуға желание емес, бұл жерде еркіндікті жақсы көру. Менің ойымша еркіндікті жақсы көру. Одан кейін мен өзімнің мінезімді білем, мен біреудің қол астында жұмыс жасай алмайтындығымды білем. Сол себептен менде басқа вариант жоқ кәсіпкерліктен. Сонымен Ал кәсіпкерліктің ішінде именно порошок шығарам деген идея сізге қайдан келді? Ойламаған жерден бұл жүзеге асқан дүние. Негізі осы тазаны бастаған кезде мен ойлаған жоқпын, бұл арты осындай үлкен бизнесқа айналады, бұл өндіріске айналады деген менде жоспарымда да болмаған етін. Осы бір инстаграмды қарап отырып, ресейлік бір блогердің рекламасын көрем. Сол кезде сол ресейлік бір продуктыны жарнамалайды, өте күшті, барлық жерде пайдаланады. Ондай өнім бізде Қазақстан нарығында болмады. Мен білмедім. Содан мен тапсырыс беріп, жаңағы Ресейден бір штугын алып көрем, өзіме қатты ұнады. Одан кейін бір коробкасын тапсырыс бердім, жақындарыма таратып бердім, бәріне ұнады. Сөйтіп жаңағы ресейлік компанияға мен жазам, Қазақстанға бізге дистрибуция берсеңіздер, бізде мұндай нәрсе жоқ продукт деп. Біз келісеміз, бірінші партиясын алып келеміз, сатамыз, жақсы өтті. Одан кейін Ресей мен Украина арасында қақтығыс басталып кеткеннен кейін ол жақта Procter & Gamble кетіп қалды. Сөйтеді де санкцияға түсіп, олар Қазақстанға экспорт жасамайтын болады. Сөйтіп біздің сол бірінші партиямыздан кейін ол жұмыс тоқтап қалған болатын. Ақырында осы
одан кейін өзіміз шештік таза жасайық деп. Надо что-то делать деп. Иә, өте жақсы продукт, керек продукт. Мгм. Одан кейін алып, химик танысым болатын үлкен кісі, сол кісіге бардым. Менде образец бар, осындай продукт керек еді. Ол кісі айтты, қиын емес, жасауға болады деп. Сөйтіп Мгм. 8 айдың ішінде бізде дайын өнім таза пайда болды бірінші. Сонымен сол бастаған кезде мен ойлайтынмын енді максимум сол Каспиде рейтинг, Wildberries, Каспи сөйтіп Мгм. сататын, сол өзіме өзім жұмыс жасайтын бір оборотқа ниетті өнім. болдыңыз ол кезде? Ну, как бы на Білмеймін, тот бір момент, ол қай жылы? 10-15 миллион болатын шығар деп. Ол Мгм. 22-ші жылы. М, 10-15 миллион сол Каспиде отырып сатылатын дүние болатын шығар деп ойлағам. мгм, Бірақ шүкір енді Алланың жоспары басқаша болып, мгм, осындай үлкен өндіріске айналдық. мгм. Бұл жолда енді бәріміз бір кәсіпкер болғаннан кейін, ақшаның ортасында жүргеннен кейін, ақша жүрген жерде тәуекел мен қиындық қатар жүреді, иә? Мен сіздің қазір сондай Каспийдағы сатылымнан Алматыдағы үлкен заводтың егесі ретінде танып отырмын қазір. Каспийдағы сондай 5 миллиондық сатылымнан заводқа дейінгі жолда біраз кедергілер болды, иә? Соның ішіндегі бір андай осы кәсіпті тастап кетем ау, осыны жаба салам ау, бұл менікі емес шығар деген сияқты ойлар болды ма? Негізі шынымды айтсам, ондай ой да болмады, ондай қиындық та болмады. Мгм. Мен ойлаймын, бір стереотип адамдардың ойында болса, что бизнес жасауда қиыншылықтар болады деген, оны жоққа шығарғым келеді. Мгм. Егер бизнес сіздікі болса, Мгм. және имеется в виду жаныңызбен, жүрегіңізбен айналысып жүрген дүние болатын болса, ол жолда ешқандай қиындық болмайды. Кез келген бір кішкене проблемалар шығып тұрады, ол қалыпты жағдай, оны шешуге болатын жағдай, және одан сабақ алып үйренуге болатын жағдай деп ойлаймын. Мгм. Мен айта алмаймын бізде ойбай менде бір қиындық болды, осындай қиындық жеңдім, жоқ. Кәдімгі күнделікті бизнес процесстер. Одан кейін бізге тазаға міне тамыз айында ғана 3 жыл болды ғой. Мгм. Біз жас компания болғаннан кейін, өсіп келе жатқаннан кейін біздің бір айымызға ұқсамайды. Әр ай сайын бізде бір жаңашылдық, әр ай сайын бір жаңа бір дүние шығып тұрады, жаңадан бір жұмыстар шығып тұрады. Әр ай сайын бізде объем өсіп тұрады. Мгм. Сондай біз үлкен өзгерістермен қалыптасу процесіндегі компания болғаннан кейін бізде бір қиындыққа бүйтіп ойланып қалатындай даже ондай Мгм. шамамыз жоқ. Ол сіздің бір өмірлік позицияңыздан қалыптасқан ой деп білмейсіз ба? Мүмкін Мгм. мүмкін Мүмкін сіздің солай да. орныңызда басқа адам Мүмкін басқаша менің айтатын. орнымда басқа біреу болатын болса, болып жатқан жағдайларды бір қиындық, бизнестық проблемалар деп қабылдайтын шығар. Енді менің мамандығым осыдан алыс болмағаннан кейін, Мгм. мен бұны тек қана бизнес процестің бір бөлшегі, бөлімі деп қана қарастырамын Мгм. өз басым. Жалпы кәсіпкер ретінде сіз как бы шешілмесе көреміз деген Иә, позицияны ұстайсыз ғой, иә? иә. Мгм. Шешілмейтін мәселе жоқ. Мгм. Біріншіден, екіншіден, ол мәселені шешу үшін жеткілікті деңгейдегі білімің, тәжірибең, ниетің болу керек. Мгм. Болды. Басқа Ал ешқандай қиындық қаржылық жоқ. тәуекелдер ше? Сізде мысалы осы жолда үлкен бір рискке барған, қаржылай бір жаңағыдай кредит алып салдым, болмаса қарыз алып салдым деген сияқты бір сізді қатты өсіріп жіберген бір қаржылық риск бар ма? Енді ең басында проект басталған кезде қарыз болды. Мгм. Ол кезде маған ол көп ақша сияқты көрінетін, бірақ Мгм. көп ақша емес Қанша? екендігін одан кейін түсіндім. Жалпы 20 миллион теңге болды. Мгм. Оны біз проект басталғаннан кейін 7-8 айдың ішінде жауып тастадық. Мгм. Одан кейін үнемі біз қазір өсу процесіндеміз. Енді қазір міне осы біз промбаза алдық қой, орын сатып алдық, 73 сотка жеріміз бар, 4000 квадрат метрден артық өндірістік территориямыз, жаңағы помещение бар. Біз даму арқылы халық банктен 500 миллион теңге кредит алдық. 500 миллион. 500 миллион Ай теңге. сайынғы платежі Ай қанша сайын сонда? 15 миллион ба екен, сондай төлейміз. Алған кезде қорықпадыңыз ба, төлей алмай қалам деп? Жоқ, қорыққан жоқпын. Ондай қорқыныш болған жоқ. Енді бізге даму халық банк деген кез келген компанияға Бере бермейді, иә. кредит бере бермейді. Яғни банк бізді полный тексеріп, даму бәрі тексеріп, яғни біздің финансовый устойчивость компанияның Мгм. өте жақсы болды.
Сондықтан мен өнімге деген сұранысты көріп жатырмыз нарықтағы, соған сеніп, соған Нар көріп, тәуекел нар дедіңіз. тәуекел деп осы базаны алдық. Себебі бұл бізге қажет болды. Қажеттіліктен туады ғой. А, жалға алып отырған жеріңде өндіріс жасау өте қиын процесс. Себебі үлкен-үлкен оборудованиялар бар. Оларды көшіру, орналастыру ол қиын. Масштабқа шыға алмайсың. Масштабқа шығу үшін өзіңнің жерің, өз территорияң болғаны өте дұрыс. Сондықтан өстіп ұзақ іздедік. 4-5 айдай біз іздеп осы орынға тауып көшіп келіп, қазір міне енді айтуға болады да, бізде нағыз өндірістік компаниямыз деп. Бизнес, жалпы негізі бизнес 3 жылдан кейін басталады. Кез келген бизнес 1-ші жылдан 3-ші жылға шейін ол бизнестің анықталу кезеңі. Ол нарықта қалады ма, қалмайды ма? Көп компаниялар осы 3 жылдың ішінде жоқ болып кетеді. Егер 3 жылдың ішінде бір тұрақтылыққа жететін болса, тұрақтылық емес, стабильный ростқа жететін болса, яғни бұл бизнес нарықта әлі ұзақ өмір сүреді деген қағида бар. Теорияда да сондай қағида бар. Сондықтан мен ойлаймын, міне 3 жыл болды, біз наверное, маған енді айтуға болатын шығар, менің бизнесім бар деп. Какой скромный человек. Ал осы бизнестің артында сіз ешқандай инвестор жоқ, иә? Инвестор жоқ, жаңағы сол компанияның негізін қалаушы екінші тұлға да жоқ, бәрінің артында жалғыз өзіңізсіз. Иә. Әйел адам ретінде осындай үлкен бизнесті жалғыз өзіңіз, ер азаматсыз алып жүру қиын емес па? Жоқ, қиын емес. Енді менде ең бастысы бұл жерде мен жалғыз емеспін. Ең бастысы бізде өте жақсы команда бар. Мен ойлаймын, менің осы бизнесте жолым болған бір дүние бұл командамен, әріптестермен қатты жолым болды. Әйтпесе көп қой, мысалға складтан да ұрлаймын десе де, мысалға қаржыны да толық қадағалау. Компания үлкейген сайын оны қадағалау қиындай бастайды. Осы кезде үлкен жақсы команда керек. Ал менде дәл осы жерде менің прям жолым болды. Ал ол команданы құру да оңай емес қой негізі. Сіз қандай да бір әрдайым бір интуицияға сенесіз ба адам алған кезде, или бір определенный факторларға негізделесіз ба? Көбінше интуиция. Сенім. Сенім. Біздің командағы адамдардың барлығы таза басталғаннан бері келе жатыр. Таза басталған кезде біз 2 адам болдық, одан 3-ші адам қосылды, 4-ші адам, 5-ші адам. Осылайша біз өстік. Және осы 3 жылдың ішінде бізден жұмыстан кеткен адам жоқ. Бір декретке кеткен, сондай себептермен болмаса, бізден ешкім жұмыстан қуылмайды, шығарылмайды, өз еркімен кетем деген нәрсе ондай әлі кездесіп көрген жоқ. Сондықтан әрбір адамның біздің командаға келуінің өзінің тарихы бар. Әрбір адамды мен өзім іздеп жүріп, арнайы шақырып қосқан адамдар. Сондықтан біз прям үлкен отбасы сияқты Ал жұмыс жасаймыз. қоғамда сіз мысалы қазір жасыңыз 5-те. 35-те. Қоғамда мысалы отбасылық жағдай болады кейде, иә, отбасылық отырыстар болады, болмаса осындай бір жиындарға барасыз. Жалпы қоғамның көзқарасы қалай? Сіз енді күшті ғой осындай үлкен компания құрған, көп адамның арманы да. Бірақ жаңағыдай ата анаңыздың, болмаса туыстарыңыздың жаңағыдай отбасы құрсайшы деген сияқты ойларына қалай төтеп бересіз? Ол қазір айтылмайды маған деп. Енді біріншіден мен ойлаймын, бізде бәрі түсінеді. Ол тағдыр ғой. Әркімнің өзінің бір бұйырған уақытында бұйырған несібесі болатындығына. Екіншіден, мен бос жүрген жоқпын, кәсіп жасап жүрмін. Біреу болмаса біреу орнын жабады деген сияқты ғой. Сондықтан ойлаймын, егер мысалға тұрмысқа шықпаған қыздар болса, ол бір трагедия емес. Трагедия емес, онда сізге Аллах әлі уақыт беріп тұр өз өзіңді қалыптастыруға, тұлға ретінде қалыптастыруға, кәсіпте, қоғамда өз орныңды қалыптастыруға. Сондықтан не нәрсе болса да мен хайырлысы деп білемін. Бұйырса болар, бұйырмаса жарайды, енді хайырлысы осы шығар. Күшті. Мен ойлаймын, что әр нәрсенің өзінің уақыты бар, значит, сізді одан да күшті нәрсе күтіп тұр деп ойлаймын. Мүмкін. Иә, одан да керемет, одан да бір ғажайып, мысалы, сіз армандап жүрген бір сондай бір жағдайлар сізді өміріңізге келетініне мен сенімдімін. Рахмет. Ақша сіз үшін бір мақсат па, әлде құрал ма? Ақша құрал. Құрал. Ақша арманыңдағыдай өмір сүрудің құралы. Ақша комфорттың құралы. Ақша өзіңді жақсы сезінудің құралы.
мақсат емес. Сіздің миыңыз үлкен ақшаға қалай дайындалады? Жалпы мен осы уақытқа дейін, осы тазаға дейін, бертінге дейін ай сайын таза осынша пайда тауып, осынша оборотқа шыққан сайын маған ол потолок осы шығар деп көрінетін. Мгм. Қазір мен түсінемін, потолок ондай емес, одан да жоғары, одан да көп екендігін. Мен жаңағы ойлай алмадым мұндай суммалар болуы мүмкін деген дүниені, Мгм. бірақ та бұйырып келді. Мгм. М, Сол білмеймін қалай мен дайындалдым. Мгм. Менде мынандай бір ситуация болды. Тазаны бастағаннан кейін бір 7-8 айдан кейін менің бір құрбым болды. Мгм. Ильнура деген, әлі күнге шейін араласамыз. Мгм. Коуч еще. Сол маған айтты да, арай давай Есентайға барайық деп. Мгм. Содан екеуміз сол шай ішіп отырдық. Содан айтты давай бутиктарды аралайық деп. Сол кезде мен кірдім, көрген кезде 8 миллионның там сырғасы, 90 миллионның сағаты. Сол менің, наверное, миымдағы шектеуді шешті. Мен ойлаймын да, адам келіп 8 миллионға сағат, ой, сырға 90 миллионға сағат алатын болса, значит, ол деген көп ақша емес қой деген ой келді да. Мгм. И сол айда біз прям рекорд жасадық продажадан. Ой, мүмкін бұған сенуге де болатын шығар, сенбеуге де болмайтын шығар, мүмкін бір сәйкестік шығар, бірақ сондай дүние болды. Одан кейін әр ай сайын көбірек тапқан сайын уже сенің шектеулерің сына береді да, значит, бұдан да көп болады Үлкен екен ғой ақшадан деген қорықпайсыз сияқты. ба? Жоқ, қорықпаймын. Бізде көбіне қазақтарда жаңағыдай бай адамдарды жаңағыдай алаяқ, мошенник, ойбай ол алдап байыватыр деп. Мысалы кейбір адамдарды мысалы 10 миллион, 100 миллион, 200 миллион, 500 миллионға жеткен кезде ойбу мені енді тексеретін болды, енді мені алаяқ дейтін болды деген сияқты. Енді ол стереотип қой. Сізде ондай ойлар болмай ма? Жоқ, менде ондай ойлар Жаңағыдай болмайды. көп ақша тауып кетсем, маған обязательно қазір налогқа келіп бірдеңе дейді деген сияқты ойлар болмай Жоқ, ма? ондайдан қорықпаймын. Жалпы Мгм. мен салық төлегенді жақсы көремін. Мгм. Және салық төлеу керек деп ойлаймын. Бізде кейде бір партнерлар келеді, клиенттер келеді, біреулер бір жұмыс жасауға ұсыныс жасайды. Немесе бір ортада біреулермен танысып қалсам, кәсіпкер екенін білсем, бір мақтанып отырса, мен міндетті түрде үйге келемін да, ада-атадан болсын, қараймын, бейін кіріп қараймын да, компания қанша налог төлеп жатыр екен. Мгм. Қандай мүліктері бар екен. Кейде бір Мгм. өзінше болып отырады да, сайтқа кірсең там Ештеңе жоқ. 30 мың, 100 мың, 2-3 миллион налог төлейтін болса, мен үшін ол адам уже өтірік кәсіпкер деп ойлаймын. Мгм. Сондықтан біз өте жақсы налогтар төлейміз. Мгм. Мен ойлаймын, ол кәсіпкердің әлеуметтік жауапкершілігі, Мгм. салық төлеген. Екіншіден, ол статус қой. Мгм. Сен қаншалықты көп, мен ойлаймын, бизнесте жүрген адамдардың арасында Мгм. көп салық төлеу ол статус. Ол сіздің қанша ақша тапқаныңыз, немесе қандай бренд таққаныңыз, ол ештеңкені көрсетпейді. Өтірік Мгм. алдап та табуға болады да. Сіздің шынайы қанша пайда тауып жатқаныңызды Мгм. салығыңыз ғана көрсетеді. Мм. Сондықтан Сіз одан үшін ол қорықпаймын. үлкен статус. Мен үшін ол үлкен мәртебе. Мгм. Егер мен салық төлеп пайдалы бола алсам, Мгм. онда мен өзімді бағалаймын. Онда Мгм. менің адал жұмыс жасап жатқанымның ол көрсеткіші. Мгм. Мен көбірек салық төлесем, яғни мен мемлекеттен де сұрай аламын. Мысалы, Мгм. мен налоговыйға барсам да, әкімшілікке барсам да, неге мына жол жөнделмей жатыр деп те мен сұрауға құқығым бар да. Мгм. Себебі мен кварталына 80-90 миллион налог төлесем, мен неге сұрамаймын Мгм. деген сияқты ғой. Сондықтан Халықтың адамысыз. халықтың адамымын, жақсы Мгм. көремін. Жалпы менің ең үлкен мақсатым бұл бизнестағы үлкен жетістіктер емес, мен саясатта жетістікке жеткім келеді. Өз орнымды Мгм. саясаттан тапқым келеді. Саясаткер болғыңыз келеді ма? Саясаткер болғым келеді. Бұл балалық мақсат па? Бұл балалық арман ба? Бұл балалық арман, және ересек кезімдегі өзімнің жаңағы шешімім, тоқтамым деп ойлаймын. Мм. Жаңа содан кейін ақша жөнінде айттыңыз ғой. Мгм. Енді ақшадан қорқудың бір екі жақты қарауға болады ғой. Бұл мына заң, құқық жағынан қарайтын болсақ, екінші жағынан моральдық тұрғыда. Мгм. Моральдық тұрғыда да кейде ақша адамды бұзуы мүмкін деген сияқты бір қағидаттар бар ғой, Мгм. қорқыныштар бар. Осы жерде менде бір өзімнің осы кәсіп бастаған кезде ең алғаш таза үлкен обороттарға шығып, Мгм. үлкен табыстар қолыма түсе бастаған кезде мен сол кезде өстіп өзім тілейтінмін.
алламен сөйлесесің ғой енді. Мгм. Сол кезде мен айтатынмын: "Маған Құдай бұны не үшін бердің? Бұл менің бағым болып келіп жатыр ма маған, әлде маған сынақ ретінде беріп жатырсың ба?" Мгм. Мысалы мен білмеймін да. Соны айтамын да: "Маған бағым болса да, сынақ болса да жүрегіме кірмейтіндей қылып берші. Вот маған М. қаншама ақшаны үйіп төгіп бер де, бірақ и сол ақшамен мен бөлісе алатын, сол ақшаны қиналмай жұмсай алатын, бере алатын ниет, пейіл берші" деймін да. Если ондай пейілім болмай қыруар ақша келетін болса, лучше онда маған бермей ақ қойса екен деп тілеймін. Өйткені өзім содан қатты қорқамын. М. Дүниенің жүрекке кіріп кетуінен, бір ақшадан басқа ештеңке көрмей кету деген дүниеден өзім қорқамын және ондай адамдарды өзім ұнатпаймын. И Мгм. өзім де сондай адам болып кетпесем екен деп тілеймін. Мгм. Сондықтан айтамын: если маған көтере алатын жүрек пен пейіл, ниет берсең, мен ақша маған келсін, бер, жұмысым Мгм. жүрсін. Егер келмесе ондай нәрсе бермесең, онда ақшаны да бермей ақ қой деп сөйтіп тілеймін. Ал Сондықтан сіз жалпы ақшаны қалай басқарасыз? Вот, например, мысалы, сіз таза порошоктың отчетін аласыз. Бір айдың ішінде там 200 миллионға сатылыпты. Сіздің таза пайдаңыз 50 миллион. Мысалы, иә, 50 миллион қолыңызға түсті. Қалай басқарасыз оны? жалпы басында компания кішкентай кезде Мгм. ол осылай болады, солай болады да. Компания там 30 миллион, 40 миллион, 50 миллион пайда тапты, ол сенің пайдаң деген сияқты. Э, мен бұрын үлкен компанияның оборотымен сөйлесетін кезде мен түсінбейтінмін, неге таза пайдамен сөйлеспейді деген сияқты. Мгм. Оборот ол ештеңені көрсетпейді ғой деп. Бірақ қазір үлкейген сайын мен түсінемін, что оборотпен сөйлесу дұрыс екендігін. М. Себебі бізде қазір компанияда әр айдың бір күні, бірі мен үш аралығында мен финмодельмен есеп аламын. Мгм. Отчетность шығарылады. Бүкіл кіріс, тұрақты шығындары, өзгермелі шығындары барлығы есептелген. Бізде енді расход көп қой компанияда. Содан кейін таза пайдасы, бірақ таза пайда бізде енді ТО болғаннан кейін ол 200 миллион, 300 миллион, 100 миллион ақша таза пайда қалса да, ол компанияның счетында қалады. Мгм. Ол ТО-ның счетында қалады. Жылына 2 рет дивиденд арқылы шығаруға болады. Мысалы мен өзімнің қажеттіліктеріме ақша керек болатын болса, мен дивиденд ретінде шығарамын. Мгм. Ал басқа обороттан ақша алу, ол енді ТО-дан күнделікті ақша шығаруға болмайды. Мгм. Тұрақты түрде айлығымды аламын. Мгм. М, Зарплатадасыз. зарплатадамын. Қанша? 1 700 000. 1 700 000 өзіңізге өзіңіз Өзіме айлық төлейсіз. айлық төлеймін. Мгм. Өзім айлық төлеймін. Енді бір крупный жаңағы пәтер алу керек, көлік алу керек деген сияқты бір крупный покупкалар болатын болса, онда М. дивидендпен шығады. Мгм. Қалған ақшаның бәрі компанияның оборотында. Себебі біз енді құрылып жатқаннан кейін, мысалы, біз оборудование заказ береміз. Бір оборудованияның өзі келеді там 30 миллион, 50 миллионның аралығында. Брендтер сатып аламыз, тесттер бар деген сияқты. Таза пайда енді жылдың соңында белгілі болады ғой. Мгм. Бірақ енді шүкір жаман емес. Мгм. Көп. Ақшаны басқарудағы осындай қағидалар, мынандай предпринимательский мышление, бұл сіз қалай дамыттыңыз бұны? Мен көп оқиғалар естідім осы кассовый разрывқа түсіп қалу жөнінде. Менің маңайымда осы мен үлкен осы бизнесқа келмей тұрып та көп адамдарды көргем. Мгм. Қалай олар көп ақша жасап, Мгм. ең соңында келген кезде 2-3 жылдың маңайында ештеңесіз, тіпті қасындағы көлігін де квартирасынан да айырылып қалған адамдарды көргенмін. Мгм. Содан өзіме сабақ алдым. Яғни болмайды. М. Бизнестен қалай болса солай ақша шығаруға болмайды. Мгм. Бизнесті одан кейін шашылуға болмайды. Біреу бар ғой, бір кәсіпті жүргізіп жатады да, одан ақша түссе, оны алып екінші бизнесқа салады, үшінші бизнесқа салады. Одан кейін екіншісі жүрмейтін адам тағы да алады деген сияқты тірліктер. Айналамдағы болған адамдардың оқиғасынан қарап, өзім сабақ аламын. Мгм. И сонымен осындай шешімге келдім. М. Айлыққа және таза дивидендке жұмыс жасау керек екендігін. Өздігіңізден, айналаңыздағы тәжірибеңізден Иә, келген шешім, иә? иә, Меніңше ол өте қолайлы шешім деп білемін. Себебі компанияның өсуіне мүмкіндік беру керек, қаражатты әрдайым сырттан әкеліп салмай, өзінің қаражатын айналдыру арқылы үлкен масштабқа жеткізуге болады, иә? иә. Содан Сіз кейін болар бізде мысалы инвестор жоқ. Мысалы біз Мгм. 25 килограммнан бастап қазір мысалы 200 тоннаға шейін жеттік қой. Мгм. Бірақ инвестор жоқ, көп компаниялар инвестор іздеп кетеді. Мен аны үлкейтейін деп едім, маған оборудованиеға ақша керек деген сияқты.
Мгм. жоқ, біздің өз қаржымыз өзімізге жетеді. Мгм. Шүкір, мен енді ойлаймын соңына шейін солай болса екен деп. Құдай қаласа, иә, солай болсын, Әумин. әумин. Бұл тазаға дейін жалпы тауарлық бизнеспен айналысқансыз ба? Жоқ. Тазаға дейін менде логистика болған. Мгм. Көлік логистика саласында жұмыс жасағам. Сондай бизнес, одан кейін қазір толығымен тазаға көштік. Мгм. Себебі жаңағы айтқандай фокус жоғалмау керек. Қай бизнес жүріп тұр, фокустың бәрі сол жерде болу керек. Қай жерде фокусың бар, сол жерде ақша болады. Мгм. Тазаның маркетологы өте жақсы жұмыс жасайды. Таза всегда в тренде. Да? Барлық жаңа барлық платформаларда әрдайым трендте. То есть Макси чайдан кем қалып жатқан жоқ. Маркетологты қайдан алдыңыз? Маркетолог, Кім маркетологы? бізде қазір үлкен команда маркетингте жұмыс жасайды. Оның қазір басында осы таза басталғаннан бері келе жатқан Гүлім деген қыз бар. Мгм. Сол қыз, одан кейін маркетингті өзім басқарам. Мгм. Ә, Шығын тазаның жалпы оборотындағы ақшаның қанша пайызы маркетингке жұмсалады? Бізде маркетингтің ай сайынғы бюджет 20 миллион теңге. Мгм. Қомақты сумма. Иә, жақсы Мгм. жақсы сумма. Мгм. Ол басынан бастап солай болды ма, әлде Жоқ, уақыт өте жоқ, келе уақыт қалыптасты өте ма? келе, мысалы, уақыт өте келе бүгінгі күнге ол мысалға 20 миллион теңге. Мгм. Басынан 100 мың теңге, 300 мың теңге, миллион, 2 миллион, 5 миллион, 10 миллион болды. Мгм. Сөйтіп қазір осы 20 миллионға Сіз бірінші тоқтадық. барлық шығынды маркетингке салдыңыз, иә? Одан кейін жаңағыдай промбаза Иә, алу, иә, дүние алу иә, деген сияқты, иә, одан кейін салдыңыз. иә. Ең бірінші енді товар танылтып өту керек. Товар өткеннен кейін одан түскен табысқа біз уже масштаб алдық. Енді біз бірінші отырған там 30 квадрат метр помещение, офис, одан кейін 120-да отырдық, одан кейін ана жақта қанша болды бізде 700 квадрат метр болды деген сияқты. Қазір 4000 квадрат метр, сондықтан ол бәрі Ой. ақшаны талап етеді, Мгм. ал ақшаны әкелетін маркетинг. Мгм. Жалпы сіздің осындай жетістіктерге жетуіңізге не себеп болды деп ойлайсыз? Мен қазір осы подкаст барысында сізді тыңдап отырып, сізде жалпы мына фундамент ретінде қалыптасқандығын сезіп отырмын да. Мына кәсіпкерлік қағидаларды дұрыс ұстану, ақшаны дұрыс бағындыру деген сияқты түскен пайданы қайтадан салу, осының барлығы түбінде сізді осындай бүгінгі күні үлкен заводтың иесіне айналдырып отыр ғой. Ал сіздің ойыңызша сізді жетістікке жеткізген не нәрсе деп ойлайсыз? Ең біріншіден мен ойлаймын, ол менің және менің отбасымның несібесі, Мгм. соған берілген дүние. Екіншіден, бұл еңбек болар, еңбек. Үшіншіден, білім. Бәрібір де қабілет керек. Қабілет болу үшін білім болу керек. Кәсіпкерлікте кәсіпкер жаңағы бір ғана сферада емес, не жан жақты болу керек. Кәсіпкер ол финансист болу керек, ол маркетолог болу керек, ол адамдарды басқаруды білу керек, ол психологияны білу керек, ол заңды білу керек деген сияқты жан жақтылық. Жалпы менің базовый бакалаврда алған мамандығым мемлекеттік және жергілікті басқару деген мамандық. Бұл менеджменттің ішіндегі үлкен профильді мамандық. Мгм. Оның ішінде біз құқықты да, экономиканы да, қаржыны да, бухучетты да барлығын өткеннен кейін бәрінен бір базалық білім бар. Мгм. Мен ойлаймын, сол әсер етті деп. Мгм. Одан кейін енді тума қабілеттер болатын шығар сондай. Мгм. Әрине, одан кейін мінез, Характер. характер. Мгм. Және білім ол шектеулі дүние. Білім уақыт өткен сайын ескіреді. Мысалы Мгм. біздің 10 жыл бұрын менеджментте алған білім ол қазір актуалды болмауы мүмкін кейбір дүниелер. Мгм. Сондықтан қазір мен MBA-да оқып жатырмын. Мгм. Бизнес басқару нархозда MBA-да өте өте мықты білімге алып жатырмыз. Мгм. Жаңа трендтар, жаңа басшылық, жаңағы біз білмейтін дүние көп қой. Және сол жерден алған білімді бизнесқа әкеп өзіңнің моделіне салып көресің. Негізгі Солар құпиясы білім мен еңбек деп білесіз ғой. негізгі құпиясы несібе, білім, еңбек. Формула простая. Иә, Иә, жай ғана осындай формула. иә. Күшті, керемет. Жалпы қазір тазаның обороты қандай? Қазір қарау керек. Шамамен Шамамен 500 миллионның маңайында. 500 миллион.
Иә, ай айына сайынға. 500 миллионға сатылым болады, иә? Иә. Менде енді мынандай сұрақ туындап тұр. Айына 500 миллион табатын адамның күнделікті әдеттері қандай? Вот мысалы сіз таңертең тұрасыз, бір ритуалыңыз бар ма? Болмаса мен жаңағы таңғы 6-да тұрамын, мен Менде жүгіремін деген сияқты. менде бір-ақ қана ритуал бар. Мгм. Ол шай ішу. Шай ішіп 500 миллион тауып жатырмын Иә, деңізші. мен таңертең тұрған енді анандай бір өйтіп айта алмаймын, Мгм. керемет бір ритуалдарым бар, жасаймын, тәртіп бар, жоқ, Дисциплинаға банасыз ба? дисциплинаға өзім де келгім келеді, бір тәртіптер қойғым келеді, бірақ өкінішке орай қазір оған әлі келе алмай жүрмін. Негізі Мгм. студент кезімде жақсы болатын дисциплинаға. Мгм. Қазір енді бізде жұмыс уақыты сағат 8-де басталады таңертең. Біз енді қазір өндіріс облысқа көшкеннен кейін таңертең бәрібір ерте тұрамыз. Одан кейін бір керемет маған әсер ететін дисциплинам бар деп айта алмаймын. Кітап оқу шығар. Енді күнделікті Білім. кешкісін ұйықтар алдында 1 сағат бұрын телефонды өшіріп, только кітаппен ғана Мгм. жақсы ұйықтауға көмектеседі, Қандай кітаптар ойыңды оқисыз? жинауға. Қазір енді мен MBA-ді оқып жатырмын, диссертация жазып жатырмын. Диссертациямның тақырыбы стратегический маркетинг Мгм. болғаннан кейін қазір осы салада кітаптар оқып жатырмын. Күшті, керемет. Маркетинговые Ал войны деген психологиямен сияқты. увлекаетесь? Қатты емес. Психологияға сенбейсіз ба? Сенемін. Мгм. Психологияға сенемін. Мен ол периодтан өтіп кеттім. Психологиямен увлекаться ететін периодтан өтіп кеттім. Ол Мгм. барлығын көргем, ол жақтағы Джон Кэханың магия утро Ага. барлығын оқып тастағанмын. Мгм. Ол жерден мен енді ойлаймын, ол процесс менде өтті. Менде қазір басқа процесс. Мгм. Менің түсінгенім, когда осылай бір техникалармен, психологиялармен увлекаться етіп жүрген кезде, Мгм. сол процесстің ішінде жүре бересің да, міне деп күтесің, өзіңді программировать етесің. Бірақ сол жерден шығып, Мгм. күнделікті в моменте қазір жұмыс істеп отырған сәтіңе кірген кезде өзгеріс сол кезде келеді да. Просто техника жасап отыра бермеңдер Иә, дейсіз ғой, иә? иә. Мгм. Өйткені мен көп адамдарды білемін, оған отырып алған адамдар бар да. М. Ол жұмыс жасамайды. Мгм. Сіз былайынша негізі басқа сценарийді көрсетіп жатырсыз ғой, что қиындықсыз, артық чрезмерный рисксіз, ешқандай жаңағы таңғы 6-да тұрып өзіңді қинаусыз да 500 миллион табуға болады, завод салуға болады деген андай мысалы менің жолымда кездескен көптеген кәсіпкерлерде история қалай болады? Мен осынша қарызға кіріп кеттім, мен қиналдым, мен бүйттім, мен сөйттім деген сияқты енді история өте көп болады да, ең соңында мен дисциплинаға бағындым, таңғы 5-те тұрып бастадым деген сияқты история негізі қоғамда көп кездеседі да. Ал сіздің историяңыз кішкене ерекше да, ештеңе істемей бірақ байып жатырмын деген сияқты сондай бір картинаны көріп тұрмын, бірақ оның артында сондай үлкен бір білім, үлкен еңбек и өзіңе деген бір үлкен сенімді көріп тұрмын. Оны сізге ата анаңыз ұялатты ма? Әлде бір сырт жағдайлар ма? Мысалы кейде болады, бала күніңде бір тетяң келеді, дядяң келеді, бір бай, білімді, сол сияқты болғың келіп кетеді. Бір сондай ситуация болды ма сізде? Енді біз өте қарапайым отбасынанбыз. Мгм. Менің әкемнің інісі кәсіппен айналысатын, енді ол кісілердің үлкен завод, ол кісілерде бірнеше заводтары бар. Біздің бала кезімізде кішігірім бизнесмен болады. Мен үшін сол деңгей бір потолок сияқты көрінетін Күшті да. болып көрінді. Иә. Одан кейін уже сыртқа шығып қарағаннан кейін басқа кәсіптерді көресің, басқа объемды көресің, соған қарай тартыласың. Наверное, ол білмеймін, всегда бір комфортта өмір сүруге деген құштарлық шығар. Құштарлық, одан кейін Мен қайтсем де бай боламын деген түбегейлі шешім болды ма жоқ. сізде? Болған Бірақ мен сезетінмін деп па, Мгм. бір бай болатын сияқтымын деген сияқты. Бірақ мен білмеймін ғой, мен айта алмаймын мен баймын деп. Мгм. Себебі байлық деген это понятие Растяжимое. растяжимое, Ага. относительное, да. Мгм. Біреу үшін там 1 миллион табу ай сайын байлық, біреу үшін 100 миллион, біреу үшін миллиард байлық Мгм. деген сияқты ғой. Сондықтан мен әлі ондай нәрсе сезінбеймін. Өзімді баймын деп сезбеймін. Сіз үшін бай адам болып
Сіз үшін өзіңізді бай болып сезіну үшін айына қанша оборот жасау керек? Білмеймін. Мен даже білмеймін, айына 2-3 миллиард жасасақ та баймын деп сезінбейтін сияқтымын өзімді. Сіз үшін байлық ол басқа мәртебе болып тұр ғой. Мен үшін байлық деген, мен үшін ақша бұл комфорт. Мгм. Маған қазіргі жағдайым комфортный өмір сүруге жетсе, Мгм. мен соған қанағаттанамын деп ойлаймын. Мгм. Бірақ енді одан асып беріп жатса, қабылдаймын. Қабылдаймын, және мен өткенде де бізде тимбилдингті айтамын да, біздің компанияда істейтін әрбір топ менеджерлар долларовый миллионер болғанын қалаймын. Мен емес, менің командам, мен ғана емес. Мгм. Одан кейін мен үшін байлық деген өзім денсаулық, амандық, жақсы комфортный өмір сүру деп ойлаймын. Мынандай бір қатты бір ақшаға деген құмарлық жоқ менде. Менде Бренд сондай. яхта болса екен, яхта болғанды армандаймын, андай үйім болғанын армандаймын, мынандай қалаймын. Ондай арманым жоқ. М. Болып жатса қабылдармын, болмай жатса оны да қабылдаймын. Мгм. Ожидание жоқ. Ең жаман нәрсе, мен ойлаймын, это ожидание. Күтіп армандап, а вдруг болмай қалса өзіңді де морально жеп қоясың ғой. Мгм. Берсе қабылдаймын, бермесе оған да разымын деген сияқты принциппен өмір сүремін. Мгм. Және енді шүкір, несібе келіп жатыр, алып қабылдап жатырмын. А вдруг смесі қазір айтып отырмын да, менде осынша оборот, осынша ақша табам, а вдруг менде ертең тоқтап қалады. Вдруг Мгм. конкуренттер шығады, жеп қояды. Нарық тұрақсыз дүние ғой. Мгм. Сондықтан ақшалай байлық ол тұрақсыз дүние. М. Мен үшін сенің атың, Мгм. жақсы абыройың, Налог. жақсы адам болғаның, иә, Қанша жақсы налог төлеп салық жатырсың? төлегенің, сол байлық шығар. Мгм. Ендігіде налог кім көп төлейді, сол адам бай адам. Иә? Иә, иә. Кім көп салық төлейді, сол дұрыс кәсіпкер деп білемін. Мгм. Егер менің алдымда қазір бір кәсіпкер келіп мақтанып, оборотын айтып, керемет брендқа көміліп сөйтіп отырса, және оның салығы жоқ болатын болса, онда мен ол адаммен араласқым да келмейді. М. Ол адамды мен кәсіпкер ретінде қабылдағым да келмейді. М. Күшті. Менің ойымша сіздің күшіңіз, ваша сила именно осы жерде сияқты. Сіздің күшіңіз осы жерде болғаннан кейін де алла тағала сізге сондай несібені үйіп беріп жатқан сияқты. Мүмкін. Мүмкін. Алдағы 10 жылдықта тазаны қайдан көреміз? Бүкіл тмд нарығына Мгм. белгілі бренд болсақ екен деп ойлаймын. Мгм. Енді жоспарымыз өте көп. Толық циклды өндіріс жасағымыз келеді. Қазіргі күнде мысалға тұрмыстық химия жасау үшін біз шикізаттарды шетелден аламыз ғой. Мгм. Қазақстанның ішінде шикізат жоқ. Сондай бір шикізат шығаратын, толық циклді өндіріс жасай алатын кәсіпке айналғымыз келеді. Мемлекеттің бір тұрақты экономикасына үлес қоса алатын, жаңағы әлеуметтік жауапкершілігі бар компаниялар болады ғой, сондай компанияларға айналғымыз келеді. Қазіргі таңда кәсіп бастағысы келетін жандар өте көп. Біреу киім дүкені ашқысы келеді, біреу жаңағыдай продуктовый магазин ашқысы келеді, біреу сіз сияқты өндіріс бастағысы келеді. Жалпы неден бастаймын, қалай бастаймын деп ойлап жүрген жандарға қандай кеңес берер едіңіз? Ең бірінші, егер идея басыңызға келсе, көп создырмай міндетті түрде бастап кету керек дейтін едім. М. Екіншісі, жоспар құру керек, армандау керек. Бірақ ол жоспарға қатып қалмай, күндегі жұмысты күнде жасап, және күнде жасаған жұмысыңнан нәтиже алып, содан рахат алу керек. Мгм. Сол кезде ол береді. В ожидании өмір сүруге болмайды. Мен Мгм. оған көзім әбден жеткен нәрсе. Сөйтетін едім. Үшіншісі, бизнес бастаған күннен бастап, оны адалынан бастау керек. Мгм. Бастаған күннен бастап барлық құжаттарың, салықтарың, келісім шарттарың бәрі таза, дұрыс болу керек. Мгм. Одан кейін ары қарай өзі жүре береді. Өйткені қалай болса солай бастап кетсең, ортасына келген кезде оның бәрін ретке келтіру деген өте қиын дүние. Мгм. Процесстен рахат алу дедіңіз ғой. Өзіңізді жалпы қалай сондай жасалынған жұмысқа өзіңіз қалай бір энергия толтырасыз, рахат сезіміне келтіресіз? Өзіңізге өзіңіз рахмет айтасыз ба? Иә. Енді Сізді бірінші, не қуантады?
мені тазаға енді мен инстаграмда кіремін, көп отырамын тазаның страницасында. Подписчиктардан, клиенттерден келген отзывтар, рахмет деп біреулер жазып жатады. Бір жерге ортаға барған кезде айтады, осы тазаны шығарған адамға алғысымыз шексіз. Маған ең үлкен энергияны беретін сол. Ойлаймын да, яғни біз дұрыс дүние жасап жатыр екенбіз деген ой келеді. Содан рахат аламын. Ең бұл таза, енді әркімге өзінің өнімі ыстық қой. Егер сенің жасап жатқан өніміңді мақтаса, ол сенің балаңды мақтаған сияқты, сенің өзіңді мақтағанмен бірдей да. Сондықтан сол ең энергия, күш, мотивация беретін дүние. Күнделікті жұмыс жасап шаршамайсыз ба? Күнделікті жұмыс жасамаймын мен. Жасамайсыз ба? Полный делегирование. И толығымен жұмыс Бастапқыда? бізде бастапқыда менде бастапқы 1,5 жыл мен күні түні жұмыс жасадым десем болады. Ол кезде Өйткені ше выгоранияға қалай түсіп кетпедіңіз? выгоранияға түсу деген болған жоқ, өйткені күнделікті жұмыс, әртүрлі процесстер болды. Мен өзімнің жаңағы шаршай бастаған кезімде, 1,5 жыл болған кезде мен түсіндім. Қазір мен осы жерде жүре берсем, компания ары қарай өспейді, бұл мен жабылып қаламын деген сездім, білдім. Содан мен директор шақырдым. Полностью операционка жұмысын барлығын директорға беріп, өзім тек стратегия мен маркетингта ғана қалдым. Бұл маған өте жақсы бір не берді, демалыс берді. Директор жұмысқа келгеннен кейін, ол кісіге бәрін өткізіп, үйреткеннен кейін мен почти бір 7 айдай демалдым. 7 ай мен жұмысқа барған жоқпын. Мен просто инстаграмнан қарап отырамын. Маркетингті айына 1 рет қараймын, жаңағы план қараймын. Сосын кейін финансовый отчеттарды қараймын ай сайын. Жұмысқа мүлдем барған жоқпын. Күшті. Солайынан демалдым. Сіздің құпияңыз ниет, білім, еңбек және делегирование. Иә. Күшті, өте мықты. Делегирование, командаңа сену керек. Егер сіз адамды жұмысқа алғаннан кейін, ол адамға толығымен сеніп тапсыру керек. Ол адамға бір шығармашылық еркіндік беру керек. Бизнес деген шығармашылық қой. Шығармашылық деп өзім білемін, сондықтан ондайда еркіндік беру керек. Бірақ енді қазір біз промбазаға көшкеннен кейін жаңа продуктылар, линиялар, оборудованиялар қойып жатқаннан кейін қазір процестемін. Бірақ өзіме жоспар қойдым, осы келесі айдың наурызына шейін жұмыста болуым керек. Одан кейін қайтадан процесстен шығуым керек деген өзімнің жоспарым бар. Қазір соған жұмыс жасап жатырмыз. Ал материалды тұрғыда өзіңізді қуантасыз ба? Иә, өзіме ештеңкеден бас тартқызып, енді қалап тұрған дүнием болатын болса, өзімнен аямаймын. Тапқан табысыңызды жаңағыдай экономдап қалу, бизнеске көбірек салайын деген ой жоқ. Ондай нәрсе жоқ. Өте күшті, керемет. Алдағы 10-15 жылдықта ең үлкен арманыңыз? Қазақстанның 50 влиятельный әйелдердің тізіміне кіргім келеді деп па. Құдай қаласа, Алла бұйыртса. иә. Мен ойлаймын, сіздің бұл қарқыныңызбен, бұл ойлау қабілетіңізбен, кәсіпкерлік жилкаңызбен сіз Қазақстанның ғана емес, бүкіл әлемнің сондай бір тізіміне кіресіз деген ойдамын. Себебі 3 жылдың ішінде жалғыз өзіңіз, қасыңызда тіреуіңіз болмаса да, инвесторыңыз болмаса да, өз қаражатыңмен осындай оборотқа жету, ол 2-ның бірінің қолынан келе бермейді. Ол өте мықты көрсеткіш деп білем. Және өз басым сізді таныған күннен бастап қатты сыйлаймын. Бұрын мен танымайтын кезде ойлайтын, бұл бизнестің артында кім бар екен, ол қалай құрды екен деп. Ал бүгін міне сол сұрақтардың барлығының жауабын алып отырмын. Сізге осы подкастқа келгеніңізге көптен көп рахмет айтамын. Мықты инсайттар алдық. Жалпы кәсіпкерлікті дұрыс қалыптастырудың просто тегін формуласын алдық деп ойлаймын. Көптен көп рахмет. Армандарыңыз орындалсын. Тазаны үлкен әлемдік аренада көрейік. Заводыңыз кеңейе берсін. Қазақстанның экономикасын көтеретін бірден бір тұлғаға айналуыңызға тілектеспін. Мен рахмет көп. Шақырғаныңызға рахмет.